Мен Полатова Жұлдыз Полатовна, Іле ауданының тұрғынымын. Мені бүгін заңсыз түрде Іле ауданының полиция қызметкерлері бейбіт бұрындай ауылының полиция қызметкерінің бастығы, фамилиясын ұмытып қалдым, және Ащыбұлақ ауылдық округының участковый полициясы Асқар. Сол екі полиция қызметкері мені бүгін заңсыз алып кетіп, РУВД-ға алып келді Іле ауданының. Жол бойы өте көп боқтап мені, колпачкасың деп, мен оралмамын, колпачкасың сен, шешең сен колпачка, сен түкте өзгерте алмайсың, билікті ауыстырам деп ойлап отсың ба, түкте өзгерте алмайсың, сенің қолыңа түкте келмейді, бар құры келген жағыңа, келді құры. Енді ұлы сөздің ұяты жоқ, қотақ та өзгерте алмайсың, қотағымды жеме. Мен саған, мен оған айттым тағы да, бейбіт, мені боқтама, мен халықпын дедім, халықтың бөлігімін, қотағымның басын жепсің деп осылай емін еркін Іле ауданының полиция басқармасында отырып, Іле ауданының полиция басқармасының бастығының алдында отырып, мен осылай балағаттады өзінің мүшесін айтып. Мен оның боқтық сөзін прямой айтып жеткізгеніме кешірім сұраймын, бұл өте ауыр естіледі, бірақ енді бұл шындық. Мен не үшін жасырып қалуым керек? Мен осы бейбіт есімді, фамилиясын ұмытып қалдым, өйткені ол кісі мен маған өзін таныстырған жоқ, бейбітпін деп айтты. Екінші Асқар, Ащыбұлақ ауылының полиция қызметкері. Мен ол жігіттен дәретхананы сұрадым, дәретхана қайда деп. Сөйткен едім, алып барды дәретханаға. Сосын Асқар өтініш кішкене арылау тұр, мен әйтпесе шықпаймын туалетке дедім. Маған десе, ботыңа си, шешең сісіңе қаным іштің, си дегенде сие бермейсің ба осы жерге деп. Мен үндемей бұрылып полиция басқармасына кірдім. Кірген кезде сол Іле ауданының полиция басқармасының бастығы, есімін білмеймін, таныстырған жоқ өзін, таныстыратындай да болған жоқ өйткені, сол кісінің алдында отырып, бейбіт мені қайта-қайта балағаттап, шешең түсіген, қотағымның басын жегір, қотақ басысың сен, пидораскасың сен, колпачкасың сен деп, менің келген жеріме тиісіп, менің туылған жеріме тиісіп, мені балағаттап, менің намысыма тиді. Егер бүгін мен өте үлкен жүйкеме қысым көрдім, өте үлкен моральный қысым, өте үлкен көрдім, мен сонда біз полиция елді қорғайды деп бір өзіміздің басымызда проблема болса полицияға барамыз ғой. Ал полициядан естіп отқан сол осы, мейлі мен қателескен шығармын, мейлі мен қате жолда жүрген шығармын, кез келген Қазақстанның азаматы қателік жасайды ма, оны түсіндіру керек. Ал бұл кісілер мен қателік жасамай, мен тып-тыныш жүрген жерімнен алып кетіп, мені заңсыз ұстап, әрі мені осындай үлкен балағаттап, өте үлкен, мен бұны жеткізе алмаймын, өте үлкен маған моральный қысым көрсетіп, мені боқтап, бүкіл РУВД полиция қызметкерлерінің алдында менің позорымды шашты. Мен әйел адам екендігіме қарамастан жылап отырдым мен. Боқтама мен, жылап отырдым мен. Сен заңсыз бұйрықты орындап тұрған адамсың, сен боқтама мені десем, әйел адам екендігіме қарамай, жылап отқаныма қарамастан, тіпті қазақтың еркектері әйелін олай боқтамайды, бұл полиция қызметкері мен солай боқтады. Мен егер маған бірденге болып, бүгін жүйкеме бірденге болып, мен өліп қалсам, тіпті өлгім кеп отыр менің, қазір өз өзімді өлтіріп тастағым кеп отыр, өліп қалсам осыған кінәлі полиция қызметкері бейбіт бұрындай полиция басқармасында істейді, және Ащыбұлақ ауылдық округының участковый полиция Асқар кінәлі. Екеуі осындай қадамға мені алып кеп отыр, екеуі екі жақтап мені мазақ қылып, екі жақтап отырып, түкте қолыңнан келмейді, сенің топассың сен, колпачкасың сен, сендейлерді құрту керек, ату керек, еше түрлі балағат сөздер айтты. Мен өз өзімді атып өлтіргім кеп отыр қазір, мен өз өзімді өлтіріп тастағым кеп отыр. Тіпті мен осындай елде тұрып, осындай Қазақстан деген елде тұрып, мен мынандай полиция басқармасынан, полиция қызметкерлерінен осындай сөзді естігеніме мен өте қиын болып отыр жағдайым. Мен бұны, жарайды олар полиция қызметкерлер ғой, оларға ешқандай заң жоқ, заңды белшесінен басып отыр, мен бұны, бұл үндеуімді мен
халыққа жеткізгім келеді. Халық шынайы білсін полицияның қандай екенін. Мен білмеймін. Бұл кісілерге біздің сұрауымыз жоқ, халықтың сұрауы жоқ болып тұр қазір. Ал сол сұрауы жоқ болып тұрған халыққа бұлар басынып тұр осылай. Білмеймін, мен бұл үндеуім қай жерге жетеді, кімге жетеді білмеймін. Оралмандар бәрін құрып кетіңдер, қалпақтар қалпақтан келгендер бәрін құрып кетіңдер, көшіп кетіңдер маған десе, өліп қалыңдар, сігіліп өл, сігіліп өл шешең амсың, сігіліп өл деген осымын. Осында өте үлкен боқтық сөзді бірнеше рет қайталап, өліп қал деп маған сөйтіп отыр. Мен өле қалғым келіп отыр. Халық тіпті адам өлтірген қылмыскердің өзіне заң жүзінде жауап береді, жаза қолданады. Заң жүзінде жауап береді ол адам. Мен ол жерде айттым, егер менің заң бұзған кінәм болса, заң бұзған болсам, мені заң жүзінде жазалаңыздар дедім. Мені боқтамаңыздар дедім. А олар маған заңды қараған жоқ. Олар мені боқтап, балағаттап, РУВД-дан итті шығарғандай шығарып жіберді. Білмеймін мен. Бұл үндеуім, менің даусым, жанайқайым қай жерге баратынын білмеймін мен. Мен өйткені көрдім бүгін шынайы бейнесін. Іле ауданының полиция басқармасының көрдім шынайы бейнесін. Сол бастығы отырған жерінде мен соншама балағаттады. Мен енді оны басқа қай жерге айтып баратынымды білмеймін. Осы біліп жүрсеңіздер болады. Арғарай не болады, мына барысты не болады білмеймін. Осылай мен полиция қызметкерлерін балағатын естіп, қорлығын көріп, мен өле қалғым келіп отыр. Өліп тыншығым келіп отыр.